армысыз, көзі қырақты көрермен. Эфирде айтылмаған тарих бағдарламасы. Менің есімім Данияр. Мен жасанды интеллекттің көмегімен жасалған жүргізушімін. Айтылмаған тарихқа көзайым болып, бағдарламаның әрбір шығарылымын жіберіп алмаңыз. Айтатын дүниеміз әлі көп. Мың 1986 жылдың желтоқсан оқиғасы талай ел алдында жүрген ұлт зиялыларының сыналған тұсы болды. Сын сағатта ұлттың сөзінен көрі, жеке бастың қамын ойлап, бұғып қалғандар да кездесті. Қуантарлыға аз да болса тұрсатын жеріңді айт деп, позициясын ісімен де, сөзімен де ашық танытқандар бар еді. Міне, сондай жалында ақынның бірі, желтоқсанның қанды қырғынында Колбиннің алдында жастарды қорғап сөйлеп қана қоймай. Мен қазақпын. Деп ұран тастап қаймықпай жыр жазған қазақ Жұбан Молдағалиев болатын. Колбиннің алдында сөз сөйлейтіні белгілі болғаннан кейін, Жұбан Молдағалиевке орталық комитет, сен басқаша сөйле. Ол қыздарымыздың әрекеті үшін орыс халқынан кешірім сұраймыз деп айт деген тапсырма берген екен. Бірақ сол күнгі оның сөзін тыңдаған ақын Аққұштап Бақтыгереева мынандай естелік айтады. Ол Колбинге тіке қарап тұрып, сіз бен біз балаларымызды төбелестіріп, қыздарының шашын сенің ұрпағың жылу үшін соғысқа бардық па? Осы отанды сол үшін қорғадық па? Бұл жағынан сізді қолдай алмаймыз, жақтас бола алмаймын деген сөзі әлі құлағымда тұр. Ұлттың сөзін сөйлегенде ақынның қолы дірілдеп тұрды дейді. 1986 жылы желтоқсан айының 31-де Жұбан Молдағалиевтің Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы Колбинмен жазушылардың кездесуінде сөйлеген сөзінен, мен сондай ұят оқиғаға және артынша не болғанын естігенде жасырып қайтейін. Осы күнге дейін өмір сүргеніме өкіндім. Иә, мен кез келген қоғамға қарсы бой көтерулерді түбінен қиып отыруды толық жақтаймын. Себебі демократия анархия емес. Солай болған менде, кінәлілерді де оған деген сенімнен айырмау керек. Біз олардың жасағанына емес, олардың азаматтық болашағы үшін жауаптымыз. Сіз бен біз балаларымызды төбелестіріп, қыздарымыздың шашынан сүйреу үшін соғысқа бардық па? Осы отанды сол үшін қорғадық па? Бұл жағынан сізді қолдай алмаймыз. Жақтас бола алмаймын деді. Жұбаның сара аяз, көк мұзда өз ұлтының тапталған ар намысын қорғауға шыққан ұл қыздарын қорғау жолында бас тігіп, өзінің аталы сөзін айтып өткендігі нағыз ерлік.